Тележурналистер үшін тағы бір өзекті мәселе ол стендап жазу. Стендап дегеніміз басында айтып өткендей кадрда тұрып сөйлеу. Яғни журналистің кадрдағы сөйлеген сөзі. Ол сюжеттің гүлі десек те болады. Стендап қай кезде жазылады? Стендап журналистің оқиға орында болғанын, яғни оқиға болған жерге барғанын білдіреді. Және де қаншалықты журналистің кәсіби екенін көрсетеді. Мәселен, апат болған жерге барған кезде, сол апат оқиға орында апат болған жерде жүргеніңізді көрсету үшін. Болмаса, зымыран ұшып бара жатса, сол зымыран ұшып кеткенше сіз стендабыңызды жазып үлгеруіңіз керек. О жерде де сіз эксклюзив жасап тұрсыз, яғни зымыран ұшып бара жатқанын көрсетіп жатырсыз. Стендапты әртүрлі жағдайда жазуға болады. Ол отырып та, тұрып та, жүріп келе жатты, жүгіріп келе жатты, бірдеңке істеп жатып та, онда әрқалай өзіңіздің фантазияңызға байланысты. Неғұрлым стендабыңыз қызықты болса, эмоцияға толы болса, соғұрлым көрерменге тартымды, көрерменге ұнайды сол. Сондай-ақ бұл стендаптарды қандай кезде қолданамыз? Сюжеттің басында, болмаса ортасында, соңында, басында кіріспе ретінде, ортасында бір тақырыптан екінші тақырыпқа ауысқан кезде, соңында қорытынды ретінде қолдануға болады. Көптеген журналистер өкінішке орай осы стендап жазудан қашқақтайды. Оған уақыттың жетпеуі себеп болды, болмаса о жерде стендап жазатын жер болмады, түрім онша болмады, прическам дұрыс болмады дейтін кездер болады. Ол енді ешқандай ақталуға жатпайтын дүние. Сондықтан стендаптан ешқашан қашқақтамау керек. Оған дайындалып та баруға болады, дайындалмайда оқиға орнынан жазуға болады. Стендапты бір дубльмен болмаса бірнеше дубльмен де жазуға болады. Не себептен бірнеше дубль жасайды? Қателесіп кеткен жағдайда бірнеше дубль жасау мүмкін. Ондай бізде мен жеке тәжірибемде болды. Ондай журналистер 100-150 дубльге дейін жасайтын журналистер болған. Ол енді өте дұрыс емес нәрсе, операторға обал десек те болады. Сондықтан бір немесе екі дубльмен жазуға тырысыңыз, себебі бірінші дубльде дауысыңыз дұрыс жазылмай қалса, екінші дубльде ол сізге қосымша запас ретінде өзіңіз пайдаланасыз. Стендапты жиі жасайтын әріптестеріміз бар. Олар сол арқылы өз өңірлерінде болмаса елімізге танымал болып, атақ-даңқтары артып жатыр. Яғни ешқандай зияны жоқ, сол арқылы көрермен сізді сыйлайды, құрметтейді, таниды. Сондықтан стендаптан қашудың еш қажеті жоқ.